Ал енді жалпы Имам Ғазали рахмаллаһ бұл жерде мына бір мәселені қарастырыпты. Не үшін адам авторитетті жақсы көреді? Оның бірнеше себебі бар дейді. Бірінші себебі ат-тавассулу бил джахи илал мал айсару мин ат-тавассулу бил мали илал джах. Яғни құрметіңіз болса, абыройыңыз болса адамдардың арасында абыройыңызбен, құрметіңізбен, авторитетіңізбен дүниеге қол жеткізу дүниеңіз арқылы авторитетке, құрметке қол жеткізуден қайда жеңіл дейді. Мысалы, адамдар сізді құрметтейді. Сонымен құрметтейтін бір адамға барасыз, бір мүридіңізге барып, маған үй керек дейсіз. Ол мүридіңіз сізді ахиреттік көпірі деп ойлап тұр өзінің. Сол кісі болмаса мен ахиретке жете алмаймын. Бағанағы бұл дүниедегі менің генератор не дейді бағанағы 1000 вольтты 250 вольт қылып беретін маған мені Құдайға жалғайтын жалғыз жол осы деп ойлап тұр. Трансформатор деп. Сонымен оның бар жағдайы бар, мысалы сізге үй берді. Екіншісі дүние берді. Үшіншісі бағанағы сізге қызын берді үйленуге. Төртіншісі тағы басқа. Қараса, сіз жағдайыңыз жасап алдыңыз. Енді екінші бір адам дүниесі бар, ол авторитет жинағысы келіп жатыр. Авторитет жинау оңай емес. Авторитет жинау үшін енді адамдарға жақсылық жасау керек, көмектесу керек, тағы да басқа да сол жолмен, яғни дүниесін сарп етумен ол адамдардың арасында абыройға, атаққа ие болады. Оның өзінде мысалы, кейде бір адамды көресіз, бір жақсылық жасағанын адамдар көрген кезде, оқыған кезде ол жайында әсіресе мына әлеуметтік желіде адамдар аузым бар деп сөйлей береді ғой. Ой, бұл мақтану үшін істеп жатыр да, ана үшін істеп жатыр да, не үшін бұлай қылып жатыр дейсің деген секілді осындай әйтеуір адамдарға жақпайсың. Мысалы, тіпті сол жақсылық жасап жатып, адамдар сен жақсылығыңды көріп жатып, сені жақсы көрмеуі мүмкін. Сені құрметтемеуі мүмкін. Әсіресе сондай бағана көмек алатын адамдар бар. Оны күнделікті өмірде көріп жүрміз. Мысалы, мешіттердің жанында әйтеуір сол шама шарық келгенше көмектесумен айналысу бар. Мысалы, бізде мешіттердің жұмыс істейтін төрт бағыты десек, соның бірі осы. Мысалы, бір бағыты сауат ашу, бір бағыты жатағымдармен күрес, бір бағыты қайырымдылық, тағы бір бағыты, төртінші бағыт есімде шығып тұр. Жалпы, соның бірі қайырымдылық шаралары. Мысалы, мешіттің жанынан келіп, жағдайым жоқ деп көмек алады. Бір алады, екі алады, үш алады. Берген кезде сіз жақсысыз. Төртінші мәрте келген кезінде болды енді басқалар да бар, немесе жоқ, қазір беретін нәрсе болмай қалды десе, бірден сендер үйтіп жатсыңдар, мен сендердің үстеріңнен жазамын, үйтемін, бүйтемін, сендерге әкелерің танытамын. Үш рет сен жақсы болып келдің де, бір бермеген кезінде сенен жаман адам болмай шықты. Сен ұрысың, сен жеп жатсың, сен басқасың. Өкінішке орай осындай адамдарды да көресің. Яғни демек, тіпті жақсылық жасап та адамдарға кейде жағын алмайсың. Сол үшін де Имам Ғазали рахмаллаһ айтады, яғни құрмет абыроймен дүниеге қол жеткізу, дүниемен құрмет абыройға қол жеткізуден қайда жеңіл дейді.